мына қоғамда әзір талқыланып жатыр әруақ қолдау осы мәселесі осыны біз тура түсініп алайық мына бізде шариғатта не деген бар тауассул деген бар және истиғоса деген бар бұл тауассул да истиғосада сиыну табыну деген сөз емес біліңіздер сиыну табыну кімге болады аллау субханала тағала болады енді қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осы отырған отырғаннан кейін бізге сұрақ болғаннан кейін шариғатта не нәрсе бар болса оны біз бар деп айтамыз не нәрсе жоқ десе оны жоқ деп айтамыз үзілді кесілді айтқан кезде құрметті халайық тура түсініңіздер әруақтың қолдасын деу біз үшін не қылсын дұға қылсын деген сөз жаратушы беруші бір ғана не Аллаху субханала тағала жалынамыз жалбарынамыз не аллаға Аруақтың өзі келіп еш нәрсені жарата алмайды ол жоқтан бар қыла алмайды құдай сақтасын әлбетте аруақтың өзі ғана береді десе ол не болады онда ширік болады ол ширік болады Аруақ еш нәрсені бере алмайды Аруақ тек қана біз үшін не қылады шапағат сұрайды енді бұның үкіміне келсек бұл парыз емес уажип емес бұл не үкімі жайыз. Жайыз деген бұл рұқсат қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ойбай бес уақыт намаздан кейін әруақтардан сұраңдар ә, солардан жәрдем сұраңдар деп айтып жатқан жоқ кім тауасл қылса кім а қылса ол рұқсат нәрсе а қылмаймын десе өзі білсін ал бар нәрсені нәрсе, жоқ деу жоқ нәрсені бар деу ол дінге істеген не болады қиянат болып қалады тура түсініңіздер ассаламу ғалейкум уа рахматуллахи